Амангелді атшабарында өтіп жатқан көкпар сайысының жеңімпаздары анықталды. Апталап аттарын баптап, жоғары деңгейдегі дайындықпен бақ сынасқан 10 команданың үздіктері ақ финалда бақ сынасқан болатын. Ұлттық спортымыз дәріптелген додаға барып келген әріптесім Жомарт Есқара тарқатып айтсын. Бүгінгі тамашада орындар үшін топтық кезеңнен суырылып шыққан 4 команда өзара бақ сынасты. Кәсіпқой палуандар додасының алдында өнер көкпарының өрендері жолдастық кездесу өткізді. Жігітке жет өнерді аз деген алматылық және жамбылдық өнерпаздар 5-те 5 есебімен тең түсті. Біз Әулиеата өнер көкпар командасына шаптық. Біздің қарсыласымыз Алматы командасы, Алматы қаласы командасы. Біздің басты міндетіміз осы ұлттық спорттың дамуына үлес қосу. Яғни біз достық кездесу өткіздік, шоу матч дейді ғой қазір. Сол бір кішкене жастарға үгіт насихат, осы ұлттық спортты қолдап, бізге ұлттық спортқа кішкене көбірек көрермен келсін, көбірек бала шағаларымен алып келсін әкелері деп осындай шоу матч құрастырған болатынбыз. Жегеменшік компания демеушілік еткен бұл додада Жамбыл ауданының құрама командасы 3-ші орынды иеленді. Ал финалда меркілік балуандар Әулиеата жастарына есе жіберіп, 2-ші орынды қанжығаларына байлады. Жарыста ұйымдастырушылар додада көзге түскен көкпаршылар мен сәйгүліктерді ұлттық құрамаға қосу ойда бар екенін атап өтті. Республикалық ашық турнир болып өткізіп отырмыз. Енді сырттан жалғыз ғана осы көршілес Шымкент қаласының Тұран командасы. Ол енді кәсіби Тұран командасы емес, негізгі өзі Тұра ауылының жігіттері ұйымдасып келіп қатысып кетті. Жалпы енді бұл өткізіп жатқан жарысымыз осы келешекте ұлттық құраманың жалпы өшіргі ұлттық құрамаға аттар таңдау, балдардың мықтылығын, шеберлігін көру сол мақсатта осы жарысты ұйымдастырдық. Жүлде қоры 1-ші орынға 1 миллион теңге, одан кейін 2-ші орынға 700 мың, 3-ші орынға 500 мың. Жігіттің де жігіті бар, азаматы бір бөлек, тұлпардың да тұлпары бар, қазанаты бір бөлек демекші. Әулиеата жерінде өтіп жатқан ашық республикалық көкпар турнирі өз мәресіне жетіп отыр. Барлық командалар жоғары деңгейде дайындалған. Енді бұл турнир алдағы уақытта дәстүрлі түрде жалғасын таппақ. Бүгін жеңіске жеткен Әулиеата жастары командасы. Дайындық бір ай уақыт кетті. Оқу жаттығу жиыны атпен және өзіміз. Қарсыластардың деңгейі қандай болды? Қарсыластар өте мықты, жақсы дайындалып кепті. Командалық жүйеде ілгіштерімізді, бапкерлердің тактикасымен осындай жеңіске жеттік. Жарыстың жүлде қоры 3 миллион теңгені құрап отыр. Жеңімпаздардан бөлек үздік шабуылшы, үздік қорғаушы, үздік сәйгүлік сынды номинациялар бойынша ақшалай жүлделер табысталды. Спортшыларға көкпар сүйер жанкүйерлер де жүлде қорынан бөлек ақшалай сыйлықтар атады. Жомарт Есқара, Руслан Сандыбаев, Жамбыл Ньюс.